Айшаның артынан екі жыл жүгіретін сыр неде, аға? Ер жігіт деген не айтса да, ең басында адамның қыздың фигурасына қарайды, келбетіне қарайды. Аха. Сұлулығына қарайды. Сондықтан да мен ең бірінші сұлулығына ғашық болдым. На ойнымыз дым болмады ау. Аха. Сонымен ішкі дүниесіне ғашық болдым. Ішкі дүниесіне қандай ерекшелік бар? Ерекшелік? Ерекшелік? Енді ерекшелік болғанда жаңа айтып кеттім ғой. Ешқашан өтірік айтпайды. Өтірік айтпайды. Ешқашан қатты сөйлемейді. Ол деген жігітке балдай жағады. Сосын мықты билейді. Сіз осы бейне ғашық болған сияқтысыз ғой ең бірінші. Мен жақсы билейтін қыздар жақсы көремін. Сол екі жыл бойы не істедіңіз? Қалай артынан жүгірдіңіз? Сен сөйлемеші, сен ұра берші. Мен екі жыл бойы енді мен неше түрлі сыйлықтар сыйладым. Қандай сыйлық қанша тұрады? Ана ұнамайды, мына ұнамайды. Мен сенімен жүргім келмейді. Сен маған ұнамайсың. Соның бәріне әншімен жүргім келмейді. Әншімен сөйлескім келмейді деп көптеген нелер болды ғой енді айтқан сөздер. Мен содан кейін жаңағы айтып қоямын, ананы алып кеп беремін, мынаны алып кеп беремін. Неше түрлі сыйлықтар жасаймын. Бірақ ол сыйлықтардың бәрін алады. Бірақ алады. Бірақ алады да, бірақ жоқ дейді. Иә, ол кезде 19-да ғой.